журналист, әрі қоғам белсендісі Сәуле Әбілдіханқызы, Тәлім ТВ арнасының басшысы Мұхаммед Тазабековті қазақтардың Сирияға кетуіне кінәлі деп санайтынын жеткізді. Бұл туралы ол әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Мұхаммеджан Тазабек Фейсбуктегі желісінде кеше ғана жастарды қоздырып, отқа, оққа айдағандар бүгін соларға жанашыр, қамқор болып шыға келді. Аңқау ел әлі де араңдауда, деп жазба қалдырған еді. Мұны көрген Сәуле Әбілдіханқызы өз парақшасында Тазабекке ауыр айып тақты. Журналист әрі қоғам белсендісі Мұхаммеджан жылдар бойы қанша қазақты шеттей баласымен Сирияға жібердім деп жазған. Сәуленің бұл жазбасына пікір қолданушылар автордың ойын қолдайтынын білдірді. Тіпті бір оқырман сол жерге барып уағыз айтпады ма, хадис оқымады ма, бұзақылық жасау, кісілтіру, білдіру мұның барлығы күнә деп айтпады ма, деп пікір қалдырды. Құрметті көрермендер, осы пікірлерге қатысты қандай пікір қосасыздар? Менің ойымша, жастардың, халықтың ойын уағыздармен улап, болашағына балта шабатын қауіпті ұйымдарды мемлекет қатаң бақылауға алу керек. Бұл ретте барша мұсылмандарға тіл тигізуден аулақпыз әрине. Адасқан, теріс ағымдағылардың жолын кесетін уақыт келді. Солардың кесірінен қаншама отандасымыздың өмірі, отбасы қыршынан қылды. Қаншама қыз баласы талақ деген сөздердің құрбаны болды. Елдің болашағы білімде, өсіп өркендеуде, сондықтан адаспайық. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.